Бәріне сәлем оқушылар. Бүгін сіздермен ЭКСЕЛ кітабының 7-ші сыныбындағы 67-ші беттегі пассив деген тақырыпты талқылайтын боламыз. Каналға бірден тіркел, комментарийге рахмет деп жаз. Когда каналда 10 000 подписчик болған кезде мен сендерге көрсетер сыйлығым бар, және де комментарий 100-ге жеткенде өзімнің кім екенімді айтамын. Сонымен бастадық. 6-шы тапсырмада мына жерде by және with'ді қоюымыз қажет. Мен мына жерге сендерге бір-бірден көрсетейін. The documentary was filmed with an underwater camera. Яғни документальды фильм түсірілді судағы камерамен, су асты камерасымен. The show was watched by millions people. Бұл шоу көрілді миллиондаған адамдармен. The artwork was made with paper. Мына өнер жұмысы парақпен жасалды. Avatar was directed by James Cameron. Аватар түсірілді Джеймс Кэмероннан. Енді 7-ші тапсырмаға келдік. 7-ші тапсырмада сендерге айтады use the verbs name of the right passive sentence about each following дейді. Мына жердегі етістіктерді қолданып пассив, пассив сөйлемін жасауымыз қажет. Бірде айтады The America was discovered by Christopher Columbus. Яғни Америка ашылды Кристофер Колумбпен. A Hamlet is written by Shakespeare, William Shakespeare. Гамлет жазылды Шекспирмен, я. Aida was composed by Giuseppe Verdi. Aida композиторы болды дейміз бе, қалай айтсақ болады. Яғни бір композиция осы Аиданікі ғой, түсініп тұрсыңдар ғой, жасалынды деп еді. The Pieta was sculpted by Michelangelo. Яғни Pieta скульптураланды Микеланджеломен. Blue Suede Shoes was sung by Elvis Presley. Blue Suede Shoes айтылды Элвис Преслимен. The Mona Lisa was painted by Leonardo da Vinci. Mona Lisa салынды Leonardo da Vinciмен. The telephone was invented by Alexander Graham Bell. Телефон өндірілді, яғни ойлап табылды Александр Грахам Беллмен. Арғай кеттік. 8-ші тапсырмада find the words in the bold. The answers of the question. Write question for these answers дейді. Яғни мына жерде берілген қарамен жазылған сөздерді көрдің бе? Осы қарамен жазылғандарға сен сұрақ жасауың қажет, балалар. Мен сендерге ол сұрақты жазып дайындап бердім. Who was Mongol directed? Яғни Монголды кім, Монгол деген фильмді кім түсірді? Ол әрине Сергей Бодров. What is Mongol based on? Осы Монгол фильмі неге негізделген? The early life of Genghis. Who started in the film? Кім фильмді бастады дейді. Оны бастаған Танданобу Асану, Хонглей Сан and Кулан Чулун деген секілді. When was the film released? Ол қай кезде жарыққа шықты? In 2007. What was the film nominated for? Фильм неге номинацияланды? An Oscarға. Who was the music composed by? Музыканың композиторы кім? Тюмас Кантелайн екен, түсініп отырсыңдар ғой, балалар. Демек, мына жерде берілген есімдерге, сөйлемдерге мен сұрақ жасап бердім пассивта. Арғай 9-ші тапсырмаға келдік. 9-ші тапсырмада мына жерде сендерге ask and answer the question as an example. Яғни мысалдағыдай сұрақ қойып жауап беру қажет. Вроде сондай. Қарайыншы, дұрыс айтып жатырмын ба? Солай екен, балалар. Мінеки. The dream was written by Emily Bronte. The magic flute was composed by Mozart. Guernica was painted by Pablo Picasso. Penicillin was discovered by Alexander Fleming. Blue jeans were invented by Levi Strauss. Енді сен мына жерге сұрақ жазсам болады. Who was invited? Who was invited деген секілді сұрақ жасап жауабын айтсан болады. Ал 10-ші тапсырманың жауабы мінекей. Дәл мына секілді қылып 10-ші тапсырманың жауабын жазып бердім. Балалар, сабақ ұнаса каналға тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазыңдар. Себебі мына жақта жаңа видеолар өте көп болады. Goodbye, have a nice day. Комментарийға жазуды